Тікелей эфирде жаңалықтар. Сырдария ауданында Қалжан Ахун ауылы көгілдір отынға қосылды. Облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев ауылды табиғи газға қосу рәсіміне қатысып, тұрғындардың қуанышына ортақтасты. Ауыл тұрғыны Балтөре Мамаева отын жарып күл шығару машақатынан құтылғанына қуанышты. Ауыл тұрғындарының осы бірнеше жылдан бергі арман десем де болады. Ауылға осылай назар аударып, заманауи көшке елестіріп, ауылды газдандыру жұмысына ерекше көңіл бөлген президентімізге жыл басынан бері уәде беріп, облыс әкімі міне сол бүгін уәдесін орындап, табиғи газды қосып атыр. Оған халық куә болып, ерекше қуанышқа бөлеп жатырмыз. Қалжан Ахун Сырдария ауданы бойынша көгілдір отынға қол жеткізген алғашқы ауыл. Қазір тағы да екі ауылда осындай көгілдір отын кіргізу жұмыстары басталды. Бұл жұмыстарды да алдағы уақытта біз еселей түсетін боламыз. Өйткені бұл өте қажет. Құрметті ағайындар, ауылдың көгілдір отынға қосылуы құтты болсын. Басқа ауылдарға жұғысты болсын. Біз тездетіп жаңа 75%-ді 100%-ға жеткізуге барлығымыз бірігіп жұмыс жасайық. Сырдария ауданына жұмыс сапары барысында Нұрлыбек Нәлібаев құқық қорғау органдары басшыларымен бірге қоғамдық қабылдау өткізді. Мүгедектігі бар екі баланы тәрбиелеп отырған Гауһар Аяпова баспана мәселесімен келіпті. Үй кезегінде тұрған негізі мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған статусымен кезекке тұрғанмын. 15 жыл кезектемін. Облыс әкімі қуанышты хабар айтты. Осы жылдың аяғына дейін үй беріледі туралы хабарлама берді. Өте қуаныштымын. Сырдария ауданынан үй алатын болатын. Қабылдауда болған көпшілік жұмысқа орналасу, инфрақұрылым жүргізу мәселесіне қатысты сауалдарын қойды. Соның ішінде Қалжан Ахун ауылының басты көшесіне күрделі жөндеу жүргізілсе деген халықтың ұсынысы жергілікті билік тарапынан қолдау тауып, мәселе шешілетін болды. Дәулет Сағит, Елдос Асан, Ғалымжан Қожақов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.